Президент партияның төрағасы болмайтынын жолдауда мәлімдеді. Әкімдер мен олардың орынбасарларына, партия филиалдарына қызмет атқаруға заңды түрде тыйым салынады. Азаматтық қоғамның жұмысы енді жаңа форматта жанданады. Бұл елдегі партиялардың жұмыс істеуіне тең мүмкіндік береді. Партиялық жүйенің өзгеруі көзқарас еркіндігіне жол ашады дейді сарапшылар. Партияны Түркиеден өткізу, филиалдарды ашу мерзімдері 2 есе ұзартылды. Егер бұрын филиалды ашу үшін 6 ай керек болатын болса, енді ол 1 жылға дейін ұзартылды. Бұның барлығы да партиялық белсенділікті, партиялар арасындағы бәсекелестікті көтеруге халық үшін жасалып жатқан жағдай. Ендігі кезек азаматтық қоғамда, белсенді мүшелерде және қоғамның енжарлық танытпауында.